Так, біз бүгін нейрографика саламыз. Ол үшін, міне, линия саламыз, иә, міне. Тез және оңай. Ойдан салсаңыздар да болады, міне, дөңгелек. С чувством саласыздар ғой былай, міне. Дұрыс па? Көңіл күйлеріңіз мықты болу керек. Негізі мен өмірімде нейрографика салып көрген емеспін, бірақ мен қазір өзім ойымнан құрастырып салып жатырмын. Ну, то, что мне нравится, да? Осылай дөңгелек етіп саламыз. Мынандай линия салсаңыздар да болады, да? Да? Қалай, ұнап жатыр ма? Осылай іштерін бояп шығамыз, міне. Бояп шығамыз. Ұнаған түстеріңізбен бояй бересіздер ғой. Мысалға, мен бәрін өзім ойымнан салып отырмын. Өткенде бір мәрте салдым. Бұл енді екіншісі. Ну, фантазияға байланысты, да, не обязательно ол прям күшті қылып салу міндет емес. Бастысы сезіп, ойланып, мен осы не істеп жатырмын, не салып жатырмын. Ойланып салу керек, та. Іштерін былай бояп шығасыздар. Иә? Ну, пока менде осылай. Мен қазір толық бояп бітіремін. Так, мен әлі бітірмедім, бірақ өзімнің фантазияммен не қылып жатырмын? Салып жатырмын, бояп жатырмын пока. Ну, менде идеям осындай болып тұр да қазір, өзіме ұнағаны. Бір, екі, үш. Та-да! Міне, менікі бітті. Даже көрсете аламын, міне. Көрдіңіздер ме? Күшті, иә? Осылай салып үйренсеңіздер болады. Ура!